Бұл енді осы маусымдағы соңғы ойын болғандықтан, жеңіске жеткіміз келді. Ең алдымен қыздарға үлкен алғысымды білдіремін. Бүгін өте жақсы ойын көрсетті. Бұдан да көбірек гол салуға мүмкіндіктеріміз болды, бірақ енді осыған да тәуба. Ең бастысы, жеңіске жеттік. Бүгін келген жанкүйерлерге де өз алғысымды білдіремін. Штрафнойдан енді бір гол жіберіп алдық. Ну, ол енді, ең бастысы, жеңіске жеттік, соған қуаныштымыз. Киіну бөлмесіне біздің президентіміз келді, Қазақстан футбол федерациясының президенті Әділет Назарбаевич. Ол кеше де келіп, қыздарды қолдап, қыздарға сәттілік тілеп кеткен. Бүгін де сол ойынды көрдім. Әділет Назарбаевичқа өте ұнапты біздің ойын. 95 минут бойы мен ойыннан ләззат алдым деді және қыздарды құттықтады жеңіспен.